Халқымыз ғасырлар бойы төл танымын, салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын орнықтырып, бір жүйеге түсірген. Осы құндылықтардың мәнін арттыруға діндердің кең таралуы ерекше ықпал етті. Ұлттың рухани мұралары дін қағидаларымен берік үндестік тапты. Айталық, исламдағы адамгершілік, сыйластық, келісім, имандылық, білімге құштарлық сияқты ізгі қасиеттер ұлтымыздың болмысында бұрыннан бар. Ал дін ізгі қасиеттермен астасып, жаңаша сипат алды. Яғни, дін руханияты дәстүрлі құндылықтарға негіз болған айқын. Пайғамбарымыздың айтқаны, дін бұл көркем мінез. Дін бұл ақлақ, дін бұл мінез құлық, дін бұл көркемдік, дін бұл сабырлық, дін бұл кешірімділік. Яғни ең бірінші ислам, исламға, мұсылманға, қажыға, имамға, жай қарапайым адамға бірінші керек мінез құлық екен. Айша разияллаху анху анамыздан сұраған екен, «Я Айша анамыз пайғамбарымыздың мінез құлқы қандай еді?» дегенде, сендер білмейсіздер ме? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның мінез құлқы Құран еді. Құранда қалай айтылған болса, сол мінез құлқы еді деп. Ал Құран осының барлығын айтқан. Яғни адамның ең бірінші адамгершілік қасиеттері бұл көркем мінез, сабырлылық, кешірімділік, мәдениеттілік, білімді болу, тақва болу, таза болу, адал болу, аманатқа қиянат жасамау, барлық осы адами құндылықтарды Құран айтып тұрады. Сондықтан мына бұл жерде бір айтатынымыз, көп риваяттарда енді қазір пайызбен айтады ғой. Яғни Алла қаласа, мұсылманның баласы бәрі жәннатқа кіреді. Сол жәннатқа кіретін адамның, яғни көп пайызы, енді 50-ді 50 дейміз ғой, мысал, 50-ді 60, 50-ді 70 пе, мүмкін көп хадистерде көп адам, осы жәннатқа кіретін адам мінез құлқының арқасында кіреді екен. Міне осының өзі исламда қаншама мінез құлық, адамгершілік, мәдениеттілік, қарапайымдылық, кішіпейілдік орын алатынын білуге, аңғаруға болады. Халқымыздың танымында жиғаныңа сенбе, иманыңа сен. Иманды адам арлы адам, имансыз адам сорлы адам. Имандылық, инабаттылық айнасы деген қанатты сөздер жиі айтылады. Діннің адамгершілік негізі екендігі ұлы даланың дана ойшылдарының философиялық тұжырымдамаларында да көп кездеседі. Мысалы, түрік жұртының рухани ұстазы Ахмет Яссауи жүздеген мектеп ашып, шәкірттеріне имандылық тәрбиесін игертсе, Әбу Насыр әл-Фараби философияның басты ұстанымы дәлел, діннің өзегі сенім деп тұжырымдаған. Тәкаппарлық тұрғысынан, қарапайым болу тұрғысынан бұл діндердің барлығы солай кішіпейілдікке уағыздайды. Яғни барынша басқа адамдарға жақсылықпен қарауға уағыздайды, тәкаппарлықтан тыйылуға уағыздайды. Сондықтан да бұл ортақ, яғни қасиетті кітаптардың ортақ құндылығы осы. Ал енді жекелеген өздерінің де қарыз парыздары бар. Ол жаңа өзінің әрбір қағидалары, догматтық жаңағы ерекшеліктері, оны енді ұзын сонар айта беруге болады. Бірақ жинақтап алған кезде бүкіл адамзаттың ізгілігі үшін. Жалпы дін не үшін келеді дегенде, әл-Фараби бабамыз айтқандай, дін адамзаттың ізгілігі үшін келеді. Міне әрбір дін ұстанушы адам дінді адамзаттың ізгілігі үшін деп түсінетін болса, онда жаңағы діннің атына жасалып жатқан фобиялар, немесе діннің атымен жасалып жатқан қылмыстар, қан төгістер болмас еді. Әр ұлттың өмірлік тәжірибесіне, қабылдау ерекшеліктеріне, дәстүрлі құндылықтарына сәйкес діни танымы қалыптасады. Қазақ даласына ислам діні келгеннен бері, оның аясында жетіліп қалыптасқан қазақтың дәстүрлі діни танымы біздің рухани мәдениетіміздің күре тамырына айналды. Басқа да салалар дінмен тікелей байланыста өркендегені мәлім. Ислам дінімен қатар, мысалға, артта қалған араб халықтары өздерінің жазуын қалыптастырды. Онымен бірге жалпы исламдық мәдениет, исламдық өркениет қалыптасты. Түсініңіз бе?
Сонымен бірге жалпы мына қазіргі дамыған Европаның батыстың бастауы сол исламдық өркениеттен бастау алды. Соның ғылымынан алып әрі қарай европалықтар өзінің тіліне аударып, сол исламның құндылығын өзіне шақтап, оны христиандық көзқарасқа айналдырып барып дамып кетті. Бұл жағынан қарағанда бір жақты бұған қарауға болмайды әрине. Діннің жасампаздық жағы бар. Екінші жағынан оның жағы кейбір жаққа ұшқар кеткен жағдайда оның қиратымпаздық жағы да адамзат бір-біріне қарсы қоятын жағы болады. Басында мысалға христиандар мен мұсылман ислам дінінің өкілдері бастауында бір болған. Кейіннен ол өршу дамып кетті да жан жаққа алып кетті. Мысалға біздің далалық өркениетті соңғы 10 ғасырдан аса уақыт бойы исламның дәуірінсіз елестете алмаймыз. Мысалға 1150 жыл туғанына толып жатқан Әл-Фараби атамыздың өзі ол исламдық ғылымның негізінде ежелгі гректің Аристотельдің ілімдерін соның еңбектерін бүгінгі адамзатқа өзінің көзқарасымен, көзқарасы болғанда өзінің қауқарымен, білімімен, білігімен комментарий жасап, түсіндіріп, содан батыс Европа содан алып кетті. Яғни екінші ұстаз болу осында ислам өкілі болатын болса, мысалға, енді осыған қарасақ, онда дінді біз діннің қауқарын, оның өркениетке, мәдениетке деген ықпалын, әсерін, жақсылығын жоққа шығаруға болмайды. Содан көп нәрсе басталып отыр. Мәселе басқада. Мәселе соны бұрмалауда, мәселе соны үзіп жұлып, әркім өз пайдасына, өз мүддесіне тартқылауда. Жалпы адамзаттық деңгейде жаратылатын болса, ешқандай да зиян жоқ қуда. Қай дінді алсақ та, адамға ілім-білім беру жайы құпталады. Өйткені білімді болу адамның тура жолмен жүріп, шалыс қадам баспауына себепкер. Жиған тергені мол, кемел адам көптің айтқанына көнбейді. Әр нені сана сүзгісінен өткізіп шешім қабылдары анық. Хакім Абайдың толық адам ілімі, Шәкәрімнің үш шанық, Ыбырай Алтынсаринның мұсылманшылық тұтқасы еңбектерінде көкірек көз ашық жандардың қоғам айнасы болатыны тәптіштеп жазылған. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бұл мәселе бойынша өзінің керемет ой пікірін айта білді. Нағыз имандылық бұл сақал жіберіп, киім көрінісімен өзінің мұсылман екенін көкірегін ұрып көрсету емес. Бұл нағыз имандылық деген бұл еңбекқорлық, бұл білімге деген құштарлық, бұл өзінің қасындағына, азаматтарына, өзінің отбасына деген қамқорлығын білдіру. Бұл Қазақстан мемлекетіне деген ержандылық рухын көрсете білу. Ол имандылықтың нағыз қазақтың жалпақ сөзімен айтқанда көкесі сонда. Сондықтан да әр қоғамда білімге деген құштарлық осындай келеңсіз оқиғаларды барынша төмендетуге әкеліп келеді. Егер көзі ашық азамат білімге құштарлы болатын болса, эрудициясы болатын болса, оқып, тоқып, көргені болатын болса, ол өзінің сеніміне, өзінің рухани қажеттілігіне байланысты сол дінді жүрегімен, бар ішкі дүние танымымен қабыл алады. Христиан дінінде сенім, үміт және махаббат адамгершіліктің мәні. Бұл қасиеттерді ұстанбай, өмірді мағыналы ете алмасыңыз анық. Өзге дәстүрлі діндер сияқты мұнда да жақыныңды өзіңдей жақсы көр ұстанымы сақталған. Маңайыңдағы жандарды жақын тартып, жылулық сыйлау үшін биік парасат, толыққанды білім, рухани тазалық қажеттігі айқын. Осы қасиеттерді мықтап санаға түйгенде, ізгі қоғамдық құруға бет аласыз. Религия же дает только убеждение в добре. Дін тек қана жақсылыққа үндейді. Ол ішімдікке, нашақорлыққа, басқа да зиянды әрекеттерге шақырмайды. Сол секілді сабырлылық та діннің негізгі бағыты.
Адам ұрлық жасамауы керек. Зинақорлыққа салынбауға тиіс. Ешкімді алдамауы қажет. Жастар кішкентайынан осыны терең ұғынып өскенде қылмыс аз болар еді. Қоғам ізгілікпен гүлденер еді. Адам тәрбиесінде діннің алар орны орасан зор екенін жақсы білесіздер. Исламда біздің дін секілді адамзат баласын гуманизмге бағыттайды. Сондықтан да барлық дін өкілдері тәрбиесін жүргізу кезінде ынтымақтастықты арттырғанымыз дұрыс. Возраста и молодежь убеждены, что врать нельзя. Иә, дін адамның рухани қажеттілігін өтеп, жамандықтан жирендіруге ықпал етеді. Бойына ізгі қасиет жиған жан өзі туралы жақсы пікір қалыптастырады. Ал мұндай адам өз кезегінде діннің де өрісін кеңейтіп, тамырын тереңдете түсері сөзсіз. В принципе, религия основывается на дінде адам өмірі бәрінен маңызды. Дін ұстанатын адам рухани кемелдену жағын ойлап, өзін-өзі дамытып, өз көзқарасын басқаларға жүктемеуі керек. Әрине, жалпыға арналып қабылданған заңдар бар. Алайда олар жеке тұлғаның бостандығы мен білім алуына зор мүмкіндік береді. Біз тамақтан, ауадан, адамдармен қарым-қатынастан шет қала алмаймыз. Десек те, басқа адамның бостандығына қол сұқпауымыз керек. Мұның соңы жамандыққа, зорлық-зомбылыққа алып келеді. Позиция такой роль мстителя. Десек те, адамның еркіндігіне қол сұғып, белгілі бір мөлшерде көзқарасын өзгерту жағдайлары кездеспейді деп айта алмаймыз. Соның әсерінен ірілі-ұсақты қақтығыстар орын алып, елдердің арасында берекесіздік орнауда. Теріс пиғылды жатағымдар орынсыз әрекеттермен дәстүрлі діндерге күйе жағып, түрлі мәдениеттерді бір-біріне қарсы қоюдан тайынар емес. Мұның соңы белгілі. Ынтымақ ыдырайды, жанжал туындайды, өшпенділік өрті өрши түседі. Жалпы осы дін мен қоғамның былай біте қайнаса өмір сүру барысында жаңағы идеологиялардың шарпысы кезінде, шиеленіс кезінде радикалдық күштер пайда болады. Радикалдық күштер өзінің идеологиясын, өзінің жаңағы дінге деген көзқарасын, танымын қоғамға таңуға тырысады, қоғамды соған бұруға тырысады, қоғамға ықпал етуге тырысады. Сөйтіп саяси көзқарас, саяси күштерге айналғанын байқамай қалады. Бұл дін емес, оны дін деп қарауға болмайды. Дінді пайдаланған белгілі бір күштер ретінде қарау керек. Бұндай жағдайда адамның жеке басы түгел, жалпы адамзаттық мәдениетке де оның зардабы мен үлкен зияны бар. Оны енді мынау таяу шығыстағы соғыс кезінде талай бірнеше мың жылдық тарихы бар. Оған біздің қазақтың да қатысы бар, жерлері бар. Ғимараттар болсын, ескерткіштер қиратылды. Көрдіңіз бе? Яғни дін негізінде ол тікелей жасампаз болмаса да, жасампаздықты қорғайтын бір идеология, сондай бір фактор болу керек та. Ал ол қиратынпаздыққа ұласатын болса, ол дін емес. Міне осы жағынан біз қоғамды осы жасампаздық пен жаңағы дінді ұштастыратындай бір идеология керек. Солай дегенмен де, бүгінгі таңда дінді құндылық ретінде түсінбей, сырттан келген теріс уағыз насихатқа еріп жүрген азаматтар да бар. Кез келген жатағым қоғамда қалыптасқан құндылықтарды күйрету арқылы өз ықпалын жүргізуге ұмтылады. Бұл үрдіс ішкі тұрақтылыққа, елдің тыныштығына төнетін қауіп. Дінді деструктивті мақсатта қолдану зайырлылық қағидатын терістеуге келіп саяды. Оның жолын бөгемесе, қоғамда шетін көзқарас орын алуы әбден мүмкін. Шәкәрімнің бір өлеңі бар, ол айтады, дін адамды бір бауыр қылмақ еді, оны бөліп дұспандық қару жасар. Інжіл Құран бәрі айтып тұрса дағы мағынасынан адасып қара басар дейді. Жалпы діндердің соның ішінде, әлемдік діндердің соның ішінде Құдайдан келген төрт кітап, бұны Абай да айтады. Ол төрт кітаптың негізгі мазмұны адамның адамша өмір сүруі. Адамша өмір сүру үшін бұл адамдардың барлығы жаратушысын тану керек. Яғни жаратқанның алдында пенде екенін түсіну керек, және оның заңдарымен, қағидаларымен өмір сүруге талпыныс білдіру керек. Бұны дінде иман дейді. Бұл барлық діндерде бар. Міне ең алдымен осы иман парыз. Мысалы Абай айтады, әрбір ақылды адамға иман парыз, әрбір иманды адамға ғибадат парыз.
Енді осы иман парыз болғаннан кейін, сенім парыз болғаннан кейін, ол сенімді ақтау үшін не істеу керек? Ол Құдайдың жаратқан дүниелеріне сүйіспеншілікпен қарау керек. Өйткені кім болмасын, қандай діннің өкілі болмасын, қандай жануар жәндік болмасын, егер адамға қиянаты жоқ болса, зияны тимейтін болса, оған жақсы қарау керек. Дін адамзатқа арналған тәрбие негізі, сарқылмас даналық көзі. Ол ақиқатқа бастап, жақсылық туралы түсініктерді біріздендіріп, жан дүниені нұрландыратын нақты амал. Рухани сұраныстың көптігіне сай, кейде оны өз ыңғайына бұра тартатындар да табылады. Бұл оң солын танымай, көзқарасы мықтап қалыптаспаған жаңа буын үшін қауіпті болмақ. Дін бұл енді айту, уағыз айту, түсіндіру. Бірақ өкінішке орай өзіңіз айтқандай, кейбір уақыт, мына кейінгі кез отырған жерде адам қай сөйлеуді де білмейді. Қай мекенде, қай дастарханда, қай жиында отыр. Мысал, әрине айту керек, бірақ тойда сол тойға қатысты жастардың тәрбиесі сол жағынан айту керек. Ал жаназа намазда сол бір шариғат, анау өлген адамның жағдайы, басқа да анау дүниенің бір жағдайын айту керек. Өзіңіз айтқандай, өкінішке орай кейбір адам тойда келеді де дозақ дозақ деп отырады. Немесе жаназаға келіп бір той айтып тұрады. Және кейбір адам өзіңіз айтқандай, өзінің бір оқыған білгенін әлі нақты дәлелденбей, ешқандай не қылмай біреуге айтқысы келеді. Бұл өте тиім салынған нәрсе, бұл дұрыс емес. Себебі уағыз айтуды да, оны тыңдаушы да, соларды қарап адам уағыз айтады, және оны әлбетте діни маман айтады. Ғасырлар бойы біз сол ғалым ғұламалар, сол имамдар, сол дін жолында жүрген осындай ғұламалардың айтқанымен жүреміз. Солардың айтқанын талдап, солардың айтқанын орындап, соларды халыққа, жамағатқа жеткіземіз. Діннің бір мақсаты келісім. Халықтың тұтастығы мен ұйымшылдығын қалыптастыруда оның орны алып өтен. Еліміздің де жүргізіп отырған саясаты теңдік, ынтымақ, береке мен бірлікке бағытталған. Ынтымақтастықты арттыратын бастаманы Қазақстан бір өзі үшін ғана емес, әлемді бір идея маңайына топтастыру бойынша қолға алды. Себебі сын қатерлерді жойып, конфессияаралық диалог орнатуға барлық ел мүдделі. Ертеден бізде қазақ қоғамында дін тұтқасында қалыптасқан әлемдік және дәстүрлі дінді лидерлері бұл адамзаттың бауырластығын, адамзаттың ынтымағын дәріптеуде, насихаттауда ең алдымен ол мынау діни әлемдік деңгейде танылған беделді дін көшбасшыларын осы Қазақстан төрінде жинау арқылы, және де онда діни тақырыптарды түйткіл болған мәселелердің, діни мәселелердің шешімін табу үшін осында бас қосуы, оның өзі бұл ынтымаққа, татулыққа апаратын жолды іздеулерін көрсетеді. Бұның өзі әлемдік және дәстүрлі дін лидерлерінің осы бауырластыққа, татулыққа шақырып атқан жолдарының үндеуі деп тануға болады. Бұл әсілінде жалпы мынау бауырластық, дінаралық бауырластық, татулық болу үшін бірінші бірігу керек, адамзат бірігу керек. Ал адамзат бірігу үшін міндетті түрде мынау дін көшбасшылары елеулі рөл ойнайды адамзаттың бірігуіне. Осы тұрғыда әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің жалпы мынау съезі, хатшылық жұмыстары және жұмыс тобының жұмыстары, бұлардың барлығы осы дін көшбасшыларын алдымен, ең алдымен бірігуге шақырады. Осы бірігу арқылы мынау әлемдік дінге қатысты түйткіл мәселелердің шешімін табу үшін, адамзаттың бейбітшілікте, татулықта өмір сүру үшін, татулықта өмір сүру үшін осы бірігу арқылы қол жеткізуді үндейді. Бұл әр осы 2003-тен бері бүгінге дейін 6 съез өтті. Сол 6 съездің жұмыстарында бұл күн тәртібінде осы бірігу мәселесі, бауырластық мәселесі талқыланып келеді осы ислам қазақ төрінде. Дін сенім жүйесінен ғана тұрмайды. Ол өмір сүру салты, қарым-қатынас әдебі, моральдық нормалар жиынтығы, жақсы мен жаманды ажыратып беруші.
дінге ағартушылық көзқараста қарап, оның рухани әлеуетін жете назар қалған жөн. Сол арқылы жоғымызды түгендеп, құндылықтарымызды қалыптастыра аламыз. Діннің ұлағатын сезінген халықтың ғана болашағы жарқын, жұлдызы жоғары болмақ.